Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Ресей тарапы Украинаның екінші ірі қаласы Харьковты тағы зымыранмен атқылап, 5 адам қаза тапты, 13 тұрғын жарақат алды. Куәгерлердің айтуынша шаһарда бірнеше бомба жарылған. Солардың бірі көп қабатты тұрғын үй мен ауруханаға түскен. Сонымен бірге бір балабақша қираған. Осы оқиғадан кейін қала мэрі шаһар халқын арнайы орындарды паналауға немесе қауіпсіз аудандарға көшуге шақырды. Сарапшылардың айтуынша, Ресей әскері Украинаның солтүстігінде қатты қарсылыққа тап болған соң, Донбасқа қарай шабуылды үдетіп, Киев пен өзге қалаларды атқылауды күшейткен. Христиандар үшін қасиетті күннің өзінде де жау Харьковты бомбалауын қоятын емес. Біз тоқтаусыз бомбаланып жатқан қауіпті аудандардан халықты эвакуациялап жатырмыз. Мен үнемі оқ борап тұрған осындай аумақтардағы тұрғындарды өзге қауіпсіз аудандарға көшуге шақырам. Сіздерге біздің еріктілер көмектеседі. Ресей кемелерін Еуроодақ елдерінің кеме жайлары қабылдамайды. Жалпы есеп бойынша енді 3000-ға жуық су көлігі санкцияға ұшырайды. Бірақ Еуроодаққа мұнай өнімдерін, көмір, металл, дәр-дәрмек, азық-түлік және ауыл шаруашылығы тауарларын тасымалдайтын кемелерге бұл шектеудің қатысы жоқ. Олар жолын бұрынғысынша жалғастыра береді. Әрі одаққа мүше елдердің кеме жайларына тоқтай алады. Соғыстың салдарынан Украинаның шығысында 1 миллион 400 мың адам ауыз суға қол жеткізе алмай отыр. ЮНИСЕФ өкілдері осылай деп дабыл қақты. Мамандар бұл инфекциялық аурулардың ушығып кетуіне әкеп соқтыру мүмкін дейді. Олар өңірде су құбырларының зақымдануы салдарынан тағы 4,5 миллионнан аса тұрғынның тіршілік нәрімен қамтамасыз етілуі қиындағанын айтады. Әсіресе Мариуполь қаласындағы жағдай мүшкіл. ЮНИСЕФ өкілдерінің хабарлауынша мұнда 10 мыңдаған адам амалсыз лас су тұтынады. Теріскейдегі бір ғана ауданында халық өздеріне тиесілі 100 мың гектардан астам жерден айырылып отыр. Бұл Шалақын ауданындағы ауыл шаруашылығы алқабының 40%-і. Егістік алқаптарын кезінде серіктестіктер түрлі жолмен не сатып жіберген, не банкке кепілге қойған. Ал алақандай жері жоқ 10 мыңға жуық тұрғын бірнеше жылдан бері соттасып келеді. Бірақ нәтиже жоқ. Ал бұл жалғыз осы ауданға тән мәселе емес. Ашынған халық үкімет жанындағы жер реформасы жөніндегі комиссия өкілін аймаққа арнайы шақырып, Ғабит Мүсірепов ауданында жиын өткізді. Бұл жиынға үміттерін үкілеп келген тұрғындар алқалы мәжіліске уақытынан 2 сағат бұрын жиналды. Олар үшін Чистополье ауылының мәдениет үйі арнайы босатылған. Байқағанымыз мұнда жақын маңдағы аудандардың бәрі келіпті. Айыртау, Жамбульский, Шалақын, Ғабит Мүсірепов. Сонымен 4 ауданнан келген ауыл халқы 240 орындық залға әрең сыйды. Ортаға шығып сөйлемін деушілер де көп болды. Бәрі де мәселесін бүгін тағы бір рет көтеріп, оның тезірек оң шешілгенін қалайды. Бірақ микрофон негізінен тек елді мекеннің атынан келіп отырған делегаттарға ұсынылды. Ал келтірген деректерге құлақ түрсек, жерді жоғалтып жіберген кәсіпкерлердің жұмыс қарекеттері мен құлықтарына құрық бойламайды. Бәленің бәрі біздердің шаруа қожалықтарымыз Әлби Агро атты алып холдингтің құрамына қосылған кезде басталды. Оның қарамағына солтүстіктегі 25 шаруашылық өтті. Ал олардың жалпы жер көлемі 1 миллион гектардан асады. Міне сол холдинг біздің қожалықты несие алуға итермелеп әбден қарызға батырды. Несие сомасы 4 миллиард 700 миллион теңге болатын. Ақырында іс сотқа жетіп 16 мың гектар жерімізден айырылып қалдық. Оны қайтару үшін бізге аукционға қатысуға да мүмкіндік берілмеді. Сөйтіп соңында біздің жеріміз күрделі алаяқтық схеманың желісімен Қазагроға беріле салған. Басқа ауылдардағы жағдайда осыған ұқсас, жер банкке кепілге қойылып, ақырында басқа кәсіпкерлерге бәссауда арқылы сатылып кеткен. Бірақ сол аралықта заңсыздықтарға көп жол берілген дейді белсенділер. Оның бәрін істі әбден зерттеп байқаған ауыл тұрғындары сотқа бірнеше рет шағым түсіріпті. Бірақ неге екені белгісіз, кейде судьялар бұл тартпас айғақтардың өзін назарға алмаған. Біздің жағдайымызда былай болып тұр. Судебный эксперт назначать еткен, сонда былай шығып тұр. Печать залогқа қойған тоны сол жер агрофирма жерананың, ол жерананың печаты емес деген шығып тұр. Және де сол 2017-16 жылғы протоколдардың извещенияларындағы директордың өзінің қолы оны кемес болып шығып тұр. Және басқа қойған үлеске 800 үлескердің сол моментте баяғыдан қайтыс болғаны, және кейбір үйлердің қолдарын
экспертизамен дәлелдеді, ол олардың қол емес екен. Ал бүгінгі күнде сот осы эксперттердің тұжырымын дұрыстап қабылдамай, бізге отказбен не шығарды, үкім шығарды. Сот билігінің көңілі қалған тұрғындар президент әкімшілігіне дейін хат жолдапты. Алайда жоғары жақтан үлкен үміт күтіп отырған кезде олардан да қайыр болмағаны қатты қынжылтады дейді ауылдықтар. Біз районнан бастаған хатымызды әне міне деп администрация президентке жеткізген кезде ол қайтадан отпискамен облысқа келіп, облыстан районға келген сол районның адамдары 2 жыл бұрын бастаған мәселені шеше алмаған адамдармен қайтадан отырып осы мәселені талқылағанда біз анау Zoom конференциямен шын айтқанда күлдік. Өздері де күлетті. Осындай міне жүйе дейді. Осындай жүйемен біз алысқа бармаймыз. Мәселе созылған сайын халықтың күн көрісі де қиындап барады деп жиналғандар. Себебі ауылда тұратын қарапайым отбасыға жерсіз жан бағу мүмкін емес. Міне скоро 70. Мен жақында 70-ке толам. Осы жасқа дейін жемшөптің дәл бүгінгідей қымбаттағанын көрмеппін. Біздің арықбалықта малға беретін бидай қолжетімді болатын. Ал қазір ешқандай астық ала алмай отырмыз. Жайылым мен шөп шабатын жер де жоқ. Тіпті екі тауға сыраудың өзі қиын боп кетті. Сонда қалай күн көреміз? Айта кетейін, аталған жиынға теріскейдегі бір емес бірнеше ауданның халқы келгенмен облыстық әкімдіктен бірде бір адам болмады. Жергілікті аудан әкімі болса, менің де қолымнан келер шара жоқ дейді. Мы в первую очередь исполнительный орган. Біз бірінші кезекте атқарушы билікпіз. Заңда не айтылса, соны орындаймыз. Ал мына жерде серіктестер мен халық арасындағы мәселе азаматтық құқықтық іске жатады. Дегенмен халыққа барынша көмектескіміз келеді. Сол үшін де қазіргі жер иеленіп отырған кәсіпкерлерден ауыл тұрғындарына қандай да болсын материалдық үлес беріп отыруды сұрап жатырмыз. Ал жер қайтарылсын деген талаптарыңыз заңмен қолдау табатын болса, біз оны қуана қабылдап орындауға дайынбыз. Ал облыстық прокуратура жер мәселесіне кінәлі деген тұлғалардың алды сотталып жатқанын және бірқатар қылмыстық іс қозғалғанын жеткізді. Жиында белгілі болғандай, мұндай мәселе тек солтүстікте ғана емес, көрші облыстар мен еліміздің өзге өңірлерінде де бар екен. Маған қазір Шымкент қаласы, Қызылорда, Алматы, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарынан хабарласып жатыр. Оларда тура осындай мәселе. Мен енді осы проблемаларды шешу үшін қолданыстағы заңнамаға оң өзгерістер енгізуге күш салам. Бірақ жер мәселесімен жылдар бойы соттасып, қатты шаршап, әбден ашынған халық тек жер комиссиясымен ғана шектелмек емес. Олар енді президенттен зор үміт күтеміз дейді. Сөйтіп жиын соңында ауылдықтар мемлекет басшысына бейне үндеу жолдады. Дамир Бергілов, Виктор Полянный, солтүстік Қазақстан облысынан, хабар 24. Ақтөбенің іргесіндегі елді мекенге автобус келмейді. Өйткені қар еріп, су жүргенде онсыз да кетіп тұрған жолдар шұрық тесіліп жүруге келмей қалған. Ал таңмен таласа тұрып, мектеп не жұмысына асыққандар жаяулатып, көрші елді мекеннің аялдамасына барады. Әріптесім Әнуарбек Мырзатайұлын тыңдайық. Қоғамдық көлікті үздіксіз пайдаланып отырған оңтүстік батыс екі елді мекеннің тұрғындары көктем келгелі қара жаяу қалған. Себебі қар еріген соң автобустың ауыл жолдарымен жүруі қиындапты. Ал кей жердегі ойықтардың тереңдігі көрінген соң ауыл ішіне кіруді мүлде қойған. Өйткені көліктің өзіне де қауіпті екен. Салдарынан тұрғындар көрші тұрғын үйлер алабындағы аялдамаларға дейін жаяу барып жүр. Үш жетіде болып қалды ау деймін. Қазір енді мына мектепке баратын балдарға қиындау. Қатынас жоқ. Ертең 9-ға баруым керек. Ана жаққа жаяу баруым керек. Автобусқа міне үшін бір жарым екі шақырым. Осы жақта дүйім халық, оқушылар, студенттер, жұмысшылар таңертең осылай сарылып, осылай барамыз, сарылып келеміз. Мына аяғымыз ауырып шаққа келатырық. Демалып. Мынау не деген масқара, бұл қай уақытта бұл жол түзеледі? Бізге кіру керек болады осы. Мынау конечный әне шетте айналып келеді, айналып қайтады 5 минутте. Сол кіре алмай тұр, машинамыз сынып қалды дейді бір екі жерінде. Ана жерде қорланып төрт бесеуі тұрады, біз соған барып жаяу баламыз бар, шағамыз бар, кемпіріміз бар, мінеміз. Бұл елді мекенге былтыр ғана жаңа автобустар жіберілген еді. Қатынау арақашықтығы да біраз қысқарып, тасымалдау сапасы артқан болатын. Алайда екі бірдей көше жолындағы ақаулардан қазір ол жағдай арманға айналып отыр. 4000-ға жуық тұрғыны бар ауылдағы жолдың жағдайын Ерғұлан Бүркітов секілді белсенді азамат жауапты мекемелерге талай жеткізген. Себебі төселгеніне 10 жылдан асқан асфальт жамылғысы әлдеқашан үгітіле бастапты. Ал биылғы қар суы тіпті бірнеше жерден ойып жіберген. Былтыр ұсынған маған мына центральный көше Қазақи ақын, сосын ана бірінші көше Құрманғазы, сол асфальттап беріңіздер деп. 11 километр бізге 2 асфальт түседі деді, бірақ проект жасалғанмен экспертиз дейме, тағы басқа документтер дайын болмаған, биылғы планнан қалып тұр енді. Әлде де сол әкімшілік түсінер деп ойлаймыз.
Елді мекендегі жолдың жайынан әкімдік өкілдері де хабардар, бірақ оны жаңалау кезекпен жүретінін айтады. Себебі ауыл түгілі қаланың көлік қарқыны басын бірнеше көшесіндегі асфальт жамылғысы жылдағыдай қармен бірге еріп кеткен. Сондықтан негізгі күш алдымен сол жаққа жұмсалмақ. Дегенмен оңтүстік батыс екіге автобус кіретіндей жағдай жасалатын болды. Өйткені мұнда жолаушылар саны жыл өткен сайын артып келеді. Қазір күніне 2000-ға жуық адам тасымалданады. Көктемгі қар ергеннен кейін жолдың отыруы бар. Ол мәселе жөнінде қазір біздің арнайы қызметкерлер шығып жолды зерттеп жатыр. Ол жөнінде біздер білеміз. Қазір толықтай зерттеп, 2-3 күн ішінде шарасын алып орнына келтіретін боламыз. Қоғамдық көлік жүретін жолдары бұзылған қала аумағында елді мекендерде жөндеу жұмысы алдағы күндері қарқын алмақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Ал ірі қалаларда көлік көбейіп, жол тарылып барады. Кептелістен ығыр болған жұрт асыққанда автобус жолына түсіп кетеді. Сосын айыппұл төлейді. Осы себепті онсызда жетпей жатқан жолды тарылтқан билікке өкпелеп талай адам шағымданған. Соған орай Нұрсұлтан қаласының әкімдігі сауалнама жүргізіп, көптің пікірін білген, әрі бұл жобаны қанша адам қолдап, қанша адам қолдамайтынын да анықтады. Нәтижесі қандай? Тілшіміз Мирлан Алтынбектен білейік. Автобус жолағына жолай қалған жеке көлік жүргізушілері айыппұл төлеуден шаршадық дейді. Олар таңғы және кешкі қарбалас уақыттан тыс кезде, сондай-ақ демалыс күндері бас лейнмен жүруге рұқсат берілгенін қалайды. Міндетті түрде қолдаймыз, өйткені мына кептеліс уақытында машина жүруіне жақсы әсер етеді деп сондай ойдамыз. Апрельде уақыт беру керек, пробка кезде, час пиктерде, былай ашып қойса болады ғой. Вне час пик нужно все-таки қарбалас уақыттан тыс кезеңде автобус жолағына түсіп кеткен жүргізушілерге кешіріммен қарау керек. Бейнебақылау камерасының ар жағындағы мамандар да кейбір қателіктерге көз жұма қараса жақсы болар еді. Өйткені кей жерлерде асфальт бетіндегі сызықтар анық көрінбейді. Ал таңғы және кешкі кептеліс уақытында жол ережесінің қатаң сақталуын толық қолдаймын. Алайда қала әкімдігі сайтында жүргізілген онлайн сауалнамада бұл бастамамен келіспейтіндердің саны басымырақ болды. 58%. Ал қолдаушылар саны сәйкесінше 42%. Жеңіл көліктердің емес, габаритті автобустардың, жедел жәрдем және өрт сөндіру техникасының кептелісте тұрғаны нағыз коллапс тудырады. Қоғамдық көліктер аялдамаға кешігіп жетеді, жолаушылар наразылығы туады дейді CTS өкілдері. Жарайды, басылайынды берсек, 500 машина өтсін, 500 жеке көлік өтсін. Ал қаншама адам өтеді? Ол былай есептесек, бір 250 адам болады. Ал автобустың жолағы бойынша бір автобусты 150 адам өтсе, 5 автобусты өткізе аламыз. Оның 1000 адамдай өте алады. Сонда осы мәселе адамның қарапайым жолаушылардың қамын ойлау керек. Егер де қазір жеке көлік автобуста отырған жолаушылардың бәрі жеке көлікке мінсе, ертең біз кептелістен кептеліске шыға алмаймыз. Алдағы уақытта жеңілдетілген несие арқылы көлік сатып алушылардың қатары артатынын ескерсек, бұл мәселе одан сайын өзектілене түсері сөзсіз. Сондықтан басымдық қай кезде де көпшілікке берілу керек дейді жол сақшылары. Өйткені елордада автобустардан басқа қоғамдық көлік жоқ. Және жуырда болмайтыны бесенеден белгілі. Айта кеткен жөн, бас лейн бас шаһардағы 30-ға жуық көшеде бар. Оның жалпы ұзындығы 73 шақырымнан асады. Жыл басынан 10 мыңнан астам заң бұзушылық анықталып, жалпы 52 миллион 373 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Мейірлан Алтынбек, Артур Горшняков, Жандос Битабаров, Хабар 24, Елорда. Қайқы берет киіп, жағасын жайып тастаған теңізші стиліне қызықпайтын жан жоқ. Бірақ сол теңізшілер әскерден соң қайтеді. Бар күш қайратын теңізге беріп, демалысқа шыққанда ешкімге керек болмай қалдық дейді әскери флот ардагерлері. Теңізшілердің базынасын тілшіміз жеткізеді. Бірінші рангтық фрегатпен 3 жыл бойы 3 мұхит, 7 теңізді шарлаған Бақытбек Жаханов ауыр тапсырмаларды орындауға атсалысқанын айтады. 1986 жылы Иран мен Ирак соғысы кезінде Парсы шығанағындағы әскери қимылдарға қатысқанын ерекше тебіреніспен еске алады. Ол кездегі жас сарбаздың міндеті азаматтық кеме танкерлерді күзету және олардың кедергісіз қозғалуына қауіпсіз жол ашу. Толқына тулаған теңіздегі талай крейсерлер шайқасына куә болған жауынгер бүгінде ардагер мәртебесін ала алмай жүр. 2020 жылы
6 may günü Kazakstan'da ardагерлер заңы чыккан. Ол заңга 4 категория кирет. Мына тажик агландар болгон, Нагорно-Карабах, Ирак и Чехословакия. Ул жерге мына Персидский залив кошулмады. Хотя мен 2019 жылы декабрь айынан баштап мен жазгаман. Мажилис депутаттарына, Сенат депутатына, Корганс министрлигине, сосын Минтрудага ондан эч кандай натыйжа болмай турган азыр. Арал ауданы Аманөткөл ауылынын тургуну Бактык Ызбаскановта парсы чыганагын минадан тазалоого үлөс кошкон сарбаздын бири. Кеме тумсугунда туруп, айдын бетин жети бакылап, жарылгыч затты алыстан байкаган ол өз колу менен калкымалы 3 минаны жарып жиберген. Кооптуу аскерий нүктөлөрдө борушун өтөгөн сыр боюлук теңизчилердин назардан тыс калганына кынжылады. Сол азанкы убакытта алтын кезинде кадимги американский танкер жарылды, капталынан кулап ишенеби. Ол энди бизге жакын жерде болду. Kavuptu diye volt ortalay. Jancaktan Krajanski bukserler gel, atkaş önüne cesap alıp kayıttı olardı. Yani yine de olsa bizden olduğunda yine bu Kazırga Kazakistan'ın nesinde iş kaysı bilmeydi. Soğuz ardagerlerinin layıkta hürmet körsetilgenin Tajik Auğan şekarasını küzetkendir de kalaydı. Kazakistan'ın yerjürek ulandarının esimi bizden göre körşi elderde köbrek elenetinin aytadı. Tajikistan Awgansa şigarasında bolgan azamattarımızdın, onun üstüne Kazakstandık azamattarımızdın yerligi her kaşanda yelisinde kalsın dep Duşanbe kalasında köşe berilgen, mekteptin atı berilgen, endi sonday bizde de Kazakstanda Kızılordada da bolsa eken dep oylayım. Jan sürüp jaksılıkta, esetip kanatka, adi bir janga sonday köşerle berilse, mekteptin atı berilse eken deyim. Сонымен санаулы теңізшілерге ардагер мәртебесін алудың жолы жөнінде облыстық ішкі саясат басқармасы мен ардагерлер кеңесіне сұрау салдық. Ләм-лим деген жауап болмады, сұхбат беруден бас тартты. Қамбар Бекенов, Нұржан Мұзарапшин, Қызылорда, Хабар 24. Ғарышқа аттанған тұңғыш кәуеп, аданалық түрік кәскері ұлттық тағамын арнайы құрылғымен көкке ұшырды. Мейрамхана иесінің бұл әрекеті әлемдегі ақпарат құралдарының ең көп қаралған хабарына айналды. Кәсіпкер отқа қақтаған етті арнайы жәшікке салып, оған бейне камера мен GPS трекер орнатқан, ал көкке гели толтырылған шар алып ұшты. Сөйткен кәуеп 35-40 шақырымға дейін көтеріліп, кейін шар жарылып, сол жерден 120 шақырым қашықтағы Хатай провинциясына құлаған. Бірақ кәуеп бұзылмаған. Эксперимент авторы өз тағамын ғарышқа жеткізе алмаған мен ғарыш күнін осылай атап өтті. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Алдағы шығарылымдарда қайта жүздескенше.